Урал қаласының Деркөл шағын ауданында жаңа мектеп пайдалануға берілді. Бұл аумақ тұрғындары үшін ерекше оқиға, тарихи күн. Өйткені шағын аудан балалары нөмірі 12-ші мектепке барып келіп оқитын еді. Білім ошағының ашылу салтанатына облыс әкімі Алтай Көлгінов қатысып, тұрғындардың қуанышымен бөлісті. Қуанышты сәттің куәсі болуға асыққан шағын аудан тұрғындары көптен арман болған білім ордасының ашылу салтанатына ерекше сезіммен көп жиналды. Алыстан мемундалаға ғимарат жаңа қонысқа сән беріп тұр. Мектептің ашылуына арнайы қатысқан өңір басшысы Алтай Көлгінов тұрғындардың қуанышына ортақтасып құттықтады. Қадірменді қауым, бүгінгі мереке құтты болсын. Бұндай мектептер алдағы уақытта да тағы да біз ашатын боламыз. Бұл үлкен қуанышты жағдай. Мерекелеріңізбен. Әдеттегідей құрылысты мерзімнен бұрын әрі сапалы аяқтаған мердігер компания басшысы мектеп директорына оқу ордасының кілтін табыс етті. Жалпы Орал қаласында нұрлы жол бағдарламасы бойынша 4 мектептің құрылысы былтыр басталса, соны екіншісі пайдалануға беріліп отыр. Қалған екеуі жуық арада іске қосылмақ. Осы оқу орындарын салуға нұрлы жол бағдарламасы аясында 3 миллиард 500 миллион теңге қаржы бөлініп, ол толық игерілуде. Бұл әрине мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған зор қолдау. Осы кезге дейін дәл бүгін ашылғанына 96 жыл толған нөмірі 12-ші орта мектеп ғимаратында 1800 оқушы 3 ауысымда білім алып келді. Жаңа мектептің пайдалануға берілуіне орай 500 оқушы мен 25 мұғалім ауыстырылды. Ал осы 3 ауысымды мектептер санын қысқарту елбасы тапсырмасы екені анық. Ендігі мақсат мұғалімдердің білімін ұштап, біліктілігін арттыру. Енді біз мұғалімдердің сапасын жақсартамыз ары қарай, біліктілігін артамыз. Ең бастысы осы балаларымыз, оқушыларымыз сапалы білім алу керек. Биыл жолдауда елбасымыз мұғалімдердің жалақысын көтеруін айтты. Ол жұмыс басталды. 30%-дан 50%-ға дейін жалақылар көтерілетін болады. Бұл жақсы қолдау. Жаңа білім ошағында барлығы 56 оқу кабинеті бар. Оның 4-уі мультимедиалық, 4-уі информатика сыныптары болса, физика, биология және химия пәні кабинеттері арнайы зертханалармен толықтай жабдықталған. Мектептің тағы бір ерекшелігі шабыт өнер орталығы өз жұмысын бастап та кетіпті. Әр жаңа қаладағы мектеп ашылған сайын біз бір ерекшелік қосып отырмыз. Жақында 4-ші мектепте қосымша білім беру орталығы болса, мында шабыт орталығы. Бұның негізгі мақсаты мектеп лидерларын дайындау. Алты жүз оқушыға арналған бұл мектеп 6 блоктан тұрады. Іргетасы өткен жылдың наурыз айында басталып, толық аяқталып бітті. Бұл мектептің пайдалануға берілуі әсіресе тұрғындарды зор қуанышқа бөледі. Бүгін үлкен қуанышқа кенеліп атырмыз. Біріншіден біздің шағын аудан, Сарыарқа ауданы деп аталған. Осы Сарыарқаның төріне бұрын астана салған болсақ, осыған биыл біздің оқушыларымызға, балдарымызға үлкен жақсы мектеп салып беріп атыр. Аудан облыс басшысына көп-көп рахмет айтам. Елбасына, облыс басшысына осындай біздің болашағымыз балдарға көңіл бөліп атқанына. Жаңа мектептің тағы бір ерекшелігі оқушыларды технология саласына көбірек бейімдеу. Оқу ордасында робототехникасы меңгеруге арналған үйірме жұмыс жасайтын болады. Шәкірттердің тың жобаларымен танысып көрген облыс басшысы атқарылып жатқан жұмыстарға ризашылығын білдіріп, одан әрі дамыта беруілеріне тілектес екендігін айтты. Face detection деген бар, яғни бетті көре алады. Мында программа жасап қойдым, бір бетті көргенде. Өзің жасадың ба программа? Мында готовый программалар тұр, питонда. Оны бір-біріне қосып, бір алгоритммен интеграция жасайсыз. Соңғы үлгідегі талапқа сай салынған ғимаратта кітапхана, акт залы, 2 бірдей спорт залдары және білім нәрімен субсындауына толықтай мүмкіндік береді анық. Президентке үлкен рахметін айтам, осындай үлкен мектеп салып берген үшін. Енді осы мектепте оқып, жоғары оқу орнына түсіп кеткеніме ойлаймын. Енді іші керемет, ішінде көп жабдықталған, жаңа техника жабдықталған, бәрі жақсы. 90-ау сөздің тобықтай түйіні осындай заманауи мектеп ғимараттарын салуы мемлекеттің зор қолдауының нәтижесі. Жас ұрпақтың сапалы білім алып, ғылымға кең құлаш сермеуіне даңғыл жол болмақ. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.